Canım da artık bu herhalde bu öldürüm otur. Sonuçum ben bunları kamalıma akınca koymayayım ben. İki dünya bunları kaçaklar kamaladı. Sonra ki ben bunları sorayım ben demek için benim babalarımı öldürdü. Neyse onu bilgim geledi. Кісі өлімімен аяқталған оқиға осыдан 2 ай бұрын, яғни 24 маусымда орын алған. Туыстарының айтуынша, отбасына жақсы таныс азаматтар ағайынды Хасан мен Хусанды дәл осы жерге кездесуге шақырады. Сөйтіп кешкі сағат 10:00 кезінде тараптар арасында белгісіз себептермен төбелес басталады. Күдіктілердің бір бөлігі Хасанға жұдырық жұмсап ұстап тұрыпты, ал екінші бөлігі бұл уақытта Хусанды аяусыз пышақтаған дейді туыстары. Хусан әр пышақ тыққан кезде шыңқырады. 2 рет жүрегіне ұрған Хусанның. Асқазанында ішектері шығып кеткен, аяқтары, қолдар, бүкіл қаны қан боп жыбырлап жылап шыңқырып атыр Хусан. Жаным азаптап атыр, Хасан құтқарышы мені деп. Сол аза жерде мына жерде тұрған барлық адамдар қарап тұра береді осы адамдар. Мына жерде бауыздап адамды өлтіріп атыр, бұлардың барлығы қарап тұр. Күдіктілер үшінші куәгер келгенде ғана пышақтауын доғарыпты. Сол кезде Хасан қанға бүккен сыңарын көтеріп ауруханаға кеткен, жолай жедел жәрдемге хабарласыпты. Қара жамылған отбасы полицейлер істі әділ жүргізеріне сенгендерін айтады, алайда олай болмады дейді ашынып. Осы уақытқа неге оларды жауапкершілікке тартпады? Бізде ориентировка болған, басына шыққан. Неге оны жауапкершілікке тартпады? Неге 10 күн ол қашып жүрді? Және келген кезінде оған ешқандай іс-шара қолданған жоқ. Заң бойынша берілген тапсырмаларды орындамайды. Неге? Осы убийца, қылмыскер, қатыгез адамдарды ол жауып жүр. Қайғыдан қан жұтқан туыстары шындық деп шырылдап жатқанда, Қаратау полиция бөлімінен мына қызметкер шығып, түсірілім топтың жұмысына кедергі келтірді. Білдей майор шеніндегі тәртіп сақшысы дөрекілік танытып, тіпті қол жұмсамақ болды. Прокуратураға да жат, генерал прокуратура барлық жерге жазғанмын. Енді сіз бірінші түсіру үшін камера құрсын мысалы. Брат, нормально асаш? Қал нормально, несі нормально айтты. Сіздің үйіңізде сұрап жатқан жоқ қой. Боқтамаңыз аға. Боқтамаңыз. Нормально түсір. Жоқ, неге камера салып қойып жатсыз? Тоқтаңыз, боқтамаңыз. Аты жөнін жасырған майор не себепті түсірілім жасауға болмайтынын нақты айтып бере алмады. Тек үнсіз ішке кіріп, аз уақыттан кейін қайтадан тілшілерге дөрекілік таныта бастады. Атыңыз айтыңыз. Кімсіз? Ұстамаңыз микрофонды. Так, не дергайте. Что? Микрофонсыз. Кімсіз? Атыңыз айтыңыз. Мен мына жерде бастығына тастап кеттім. Бастығы жиналса, беріңіз ответін. Сіз беріңіз. Тогда неге шығып дедім, мына жерде осы камера деп сіздер кетіп жатсыздар. Неге бір жарым айда бер істі қозғалды? Неге жауапкершілікке тартылмады сол адамдар? Кім тартылмады? Қылмыскерлер неге жауапкершілікке тартылмады? Қылмыскер біреу қадағалап отыр. Қазақстан Республикасының бақ туралы заңының 25-ші бабында журналистің заңды кәсіптік қызметіне кедергі жасау Қазақстан Республикасының заңдарында белгіленген жауаптылыққа әкеп соғады деп жазылған. Тараптардың не себепті жаға жыртысқаны, жәбірленушіні не үшін өлтіргені белгісіз. Белгілісі Хусанның артында аяулы жары мен балалары қалды. Ал жергілікті тәртіп сақшыларының істі әділ жүргізеріне сенбеген туыстары жоғарыдағы басшылардан көмек сұрап отыр. Нұрсұлтан Тұрысбек, Мұрат Адинаев, Абзал Тұрабеков, ТВК телеарнасының жаңалықтар қызметі.